Привить любовь к родному языку, традициям и культуре народа. Такую цель поставили перед собой организаторы 13-й ежегодной олимпиады по крымско-татарскому языку. Ее инициаторы – факультет истории, искусств и крымско-татарского языка и литературы Крымского инженерно-педагогического университета имени Февзия Кубова. Проводить олимпиаду здесь стало хорошей традицией. Пандемияға бақмайып, олимпиаданы бөле кечірмек тоқтатмақ қарарына алдық ве бұйыл тек аран форматыны тек деңіштірдік. Чүнке қорқтық, чух адам топланмасын деп. Оның үшін екі басамақ олайжақ. Бірінші басамақта мектеп тәлебелері штрак етті. Мартының соңында есе давет етем сізлеріні. Екінші басамақ олайжақ. Бұл басамақта студентлеріміз штрак етіжек. Сіз кебі журналистлер, чешіт яшылар тешкілатының үште векілері штрак етіжек. Келіңіз, беклейміз. Торжественное открытие олимпиады стало настоящим праздником как для школьников, так и для учителей. Более 50 учеников 9-11 классов из разных уголков Крыма приехали в крымскую столицу, чтобы проверить свои знания в области родного языка. Мен ескі Қырым шәйерінден келдім, вем олимпиададан бірінчіден ватан первек дұйғымы да зияде артырмақ істейм. Чүнке ер бір Қырым татар инсаны менімче ватан перверлік ұшығы юрегінде олмақ керек. Бұл менімче ен яқшысыдыр. Бұл олимпиадада Қырым татар тіліні білгенім үшін іштірақ етем. Пек севем Қырым татар тіліні. Мен Судақ шәйерінден келдім, 9-ші сынып талебесі, милли мектепте өгіренем. Бұл олимпиадаға келдім, чүнке кележекте бұл университетке келмеге оқымаға істейм. Мен Қырым татар тіліні пек севем, мен өз тілімнен ғұрырланам, ве оның үшін мен бұл олимпиадаға қошылдым. Біз ескі Қырым милли мектебінден келдік, олимпиадаға 7 талебе кетірдік. Әлбетте бұл олимпиадада іштірак етмек үшін біздің бұл жұмыс, чүнке мектеп талебелері ве біз ойжалар ана тіліміздің фажиалы дұрымыны жүксетмей керек. Біз ана тілімізге севгі ашыламақ ве Номан Челебичихан, Исмаил Гаспинский ве да бенглернен оле белі инсанларымыздың елуны девам етмеге бұл біздің бойымыздың борджы. После торжественного открытия олимпиады школьники отправились в аудитории и принялись выполнять задания. Олимпиада состояла из двух частей – тест по крымско-татарскому языку и творческое задание. Второй этап олимпиады состоится уже в марте. К участию в нем приглашаются студенты и активная молодежь. После его проведения будут подведены итоги. Авторы лучших работ будут награждены грамотами и подарками.